Маған сетевой бизнес жұмыс істемейді дегендерге мен әрқашан алты мына қарапайым сұрақты қоямын. Бірінші: маған кемінде бір бизнесті көрсетші, ең аз қаражатпен немесе мүлде ақша салмай, бизнесте өзімді сынап көре аламын. Екінші: қай жерде мен кәсіп жүргізуді біртіндеп меңгеріп, ешқандай несие төлемей, аренда төлемей, тағы да басқа міндеттемелерге төлемей, уайымсыз дами аламын? Үшінші: қай бизнесті қайта-қайта оборотқа ақша салмай, табысты 2-3 есеге дейін арттыруға болады? Төртінші: қай жерде мен телефонды 2-3 айға өшіріп, сапарға, болмаса басқа жаққа демалысқа келсем де, менің бизнесім тұрақты түрде менің қатысуымсыз-ақ өсе береді? Бесінші: тек ұялы телефон мен интернет арқылы үйде балаларымның жанында отырып, отбасылық міндеттемелерімді жасай отырып, кең масштабқа шығып, табыс таба алатын бір кәсіптің түрін көрсетші. Алтыншы, ең бастысы: қай салада байланысы жоқ, бизнеске салатын капиталы жоқ, тәжірибесі жоқ қарапайым адамда осындай өсу мүмкіндігі бар? Мен кез келген адамды бұл бизнеске шақырмаймын. Еркіндік пен қаржылай тәуелсіздік, денсаулық пен жетістікке жеткісі келетін адамды ғана шақырамын. Ал егер сен өз өміріңді өзгерткің келсе, жекеме жаз.